Бәріне сәлем, сіздермен бірге Мейірбек және де менің қасымда Диас, яғни Хан KZ. Иә, достар, және де біз осы қарапайым Майнкрафт пен Нуб пен Продан видеодан тыс, және де біз жақсы челлендж орындайын деп жатырмық, бүкіл Нуб пен Про сияқты. Және де біз осы видеода 10 секундта, 1 минутта және 5 минутта паркур құратын боламыз. Кімдікі күшті екенін комментарияға қалдырып кетіңіздер, және де қанша попыткадан өтетінімізді, жақсы кім екенін байқайтын боламыз. Әрине, достар, иә, Алдыңғы серияда, алдыңғы видеода осы бро мен ұтып кеткен болатын, осы неде? PvP аренада, яғни, достар, короче, бүгін қамал емес, өзгеше паркур құратын боламыз, достар. Ал ендеше кеттік. Че там, Мейірбек, дайынсың ба? Иә, дайынбыз. Онда дәл қазір кімнің про, кімнің нуб екенін анықтайтын боламыз. Ал кеттік, онда. Бір, басталды ма? Екі, үш, Үш, басталды. Иә. Так, осылай және мына жаққа бүйтіп құрып қойсақ, ол білмеу керек. Осылай. Осылай және Уақыт бітті, Мейірбек. Уақыт бітті, Иә уақыт ма, аяқталды. Бітіп қалды ма? Иә. Ал, көрейік, ал. Ал сен бірінші сенің паркурыңды аяқ көр, бастайық. мен паркурды Енді көр. выживание қыл екеумізді де. Выживание, жарайды. Ал, Диас, Е, біз выживание болдық енді. Так, осы паркур мен 10 секундта құрған. Қалай? Нормально сияқты. Бір, екі, үш, бастаймын. Баста. Аха. Ай, бірінші. Ә, бірінші попыткада өте алмадың. Үш попытка беріледі. Мен негізі паркурға жоқпын, бірақ салуға бармын. Жарайды, көрейік. А. Екінші попыткаң кетті. Же, ештеңе етпейді, қара, үшінші Үш, попыткадан өтемін. Үшінші попыткада өтпесең, жеңілдің деп тұрған сөз ғой. Айбай. Жеңілдім. Жеңілдің. Енді сен менікін көр. Иә, мен сенікін көрейін енді. Менікі оңайлау Так. сенікінен қарағанда. Бір Иә. секунд. Қана, бір, екі, үш. Бір попыткада өтіп кетемін, қара міне. Опа. Опа. Әне, Е, міне. паркуристсің ғой сен, Мико. Мен дейтін мықты паркурист ретінде. Ладно, Жарайды. енді бір минутта салатын боламыз, бір минутта кімдікі. Иә, бір минутта Және салатын де боламыз. Біздің подписчиктер айтсын, 5-10 секундта кімнің паркуры күшті болғанын. Иә, әдемі болғанын, яғни, Ну, достар, бірақ осындай видео менікі тағы да күштірек. шыққанын қаласаңыздар, иә, осындай видео тағы да шыққанын қаласаңыздар, осы видеоға лайктарыңызды аямай басыңыздар, иә, достар. Және де төменде қызыл подписаться деген қызыл кнопка тұрады, соны басып, вы подписание сұрғыламыз. Ал ендеше біз бір минуттық паркурымызды кеттік. Дәл қазір, достар, қазір бір минуттық паркурымызды көретін боламыз. Ар жақта Диас, яғни оныкін көрмеуіміз қажет. Ал, Диас, бастаймыз ба? Тоқта, бір, Екі, үш, кеттік. Үш, бастаймыз ба? Иә. Так, екеу және де осылай құрып, осылай құрсақ, так, енді мына жаққа бұрамыз. Осылай және де былай. Иә, сәл оңай болсын, жаңа өте алмады. Так, осылай қарай енді. Бір минуттық қалай болар екен, ал көреміз оны да. Так, осы жаққа тағы да құрып жіберейік. Аха, осылай және лабиринт сияқты, типа бас айналдыратын болады. Сенікі қандай болады, Диас, жалпы? Менікі, былай қарап жатсақ, менікі бас айналдыратын емес, менікі қиын болады, осыдан көресің. Ал көреміз. Сен осы жолы бір попыткадан өте алмайсың. Сен изи өтіп кетіп жатық қой сенің паркурыңды, иә. Аха, так, осылай және осылай және, так, уақыт аяқталуға шақ қалды че то, давай тез, тез, ема. 10 секунд Так. қалды. 10 секунд. Және мынаны екеу қыла салайық, мынаны үшеу, мынаны төртеу қыла салайық, жарайды. И болды, болды, Уақыт уақыт аяқталды. аяқталды, уақыт аяқталды. Блин, Так, мен ал кішкене сенікін көруге барамыз ба бірінші? Менікіне келесің ба? Барайын ба сенікіне? Иә, менікіне көргін де, ема, сен өте алмайтын шығарсың да, басың қатып кететін шығар. Ей, ештеңе Жалпы. етпейді, қазір мен Как, өтіп кетемін. көресің. Ема. Көрдің бе? Не қарап Ал тұрсың? выживание қылайын ба онда, өтесің ба? Иә, әрине. Достар, енді Диас бастайын деп жатыр, дәл қазір выживаниеге өттік. Енді давайте, Диас, кеттік. Бір, екі, үш, ал. Ой, блин, мен Так, че то вообще өте- жолым болмай жатқан сияқты Иә. ше. Творческийдің өзінде өте алмадың, енді выживаниеге қойдық, көрейік енді. Так, сен өте алар ма екенсің? О, жарайсың. Давайте дәл солай разгон ал. Иә, молодец. О, өтесің сен. А, жақсы келе жатсың, молодец. О, түсіп А. кеттің, ема. Жарайды, мен ештеңе етпейді. Енді менікін көресің бе? Енді сенікін көрейік, иә, айтпақшы, Менікі сенікін көріп жіберейік. қиын. Бір минуттық, ема, сен. Не құрып тастағансың мына жерге? Өте қиын. Ал өтіп көрейін ба? Өтіп көр енді. Давайте, 1, 2, 3 басталды, давай. Так, осылай және осылай. Осылай және так, о. О. Ой, жарайсың. Қазірге. Так. А. Қалай саған? Айбый. Ё-моё, мынаны не істеп тастағансың? Бұл менің супер қиын. Қалай өту керек сонда? Бұны мен бүйтесің. түсінбедім. Мен Так, өзім паркурды өзім өткен жақсы көремін. Так, осылай. Енді мына Былай. жерін бүйтіп құрған жаман болыпты енді, жарайды. Бүйтесің да. Ой, Секіресің да, былай тез тез мен А, иә, типа қаны бір өтіп көрейін, тағы екінші попытка бер. Өт. Жарайды, бастаймыз да. 1, 2, Екі, 3, үш, баста. кетті. О, біріншісіне құлап қалып жатырық. Так, осылай қарай. Және осылай, так, биікке шығып кетуіміз керек. И құламай абайлап, және опа, ай, Қиын болмайтын екен. сияқты, иә, қиын сияқты. Невозможно ғой негізі Майнкрафтта осылай өту, иә. Бүйтіп өтіп қалу. Бірақ саған оңай сияқты сондай. Ал жарайды, біз не істейміз енді? Енді біз 5 минуттық құратын боламыз. Иә, 5 минуттық паркурымызға баратын боламыз. Ал ендеше кеттік. Достар, біз енді 5 минуттық паркур жасайтын боламыз. Яғни ана жақта Диас ол жасап жатыр. Ал бастаймыз ба, Диас? Бір, Көрейік. 2, 3, 3. бастадық. Иә, басталды. Кеттік, көрейік. Ұшып алып, біріншісін әрине осылай, және де екіншісін осылай құрсақ. И былай, былай, былай. Осы екеуін әрине алып тастаймыз, және де екеу. Так, екі блокқа бүйтіп. Арасында осындай, осынысы 5 минут, әлі 4,5 минутымыз бар. Так что асықпасақ болады қазірге. Осылай құрамыз және де так, енді қалай құрасам екен? Мико, мен А, саған бір жаңалық типа. айтайын ба? Мен саған Е. бір қиын задание тауып қойдым. Сен оны өтсең, өте аласың, егер де жақсылап тырыссаң. Көреміз енді оны. Так, осылай құрсам. А может, 5 минутта 5 попытка береміз бір-бірімізге? Иә, біраз попыткалармен деген сияқты ғой енді. А то А бұл то нереально болып қиын, кетті. қиын, иә, қиын болатын сияқты ендігісі. Так, сен менікін көрмепсің қазір. Енді Ей. яғни достар, енді кімдікі паркуры күшті болып жатыр деген сияқты комментарияға жазып отырыңыздар, және де көріп қоймай. Ой, көруге мен ондайдан болмайды. қатар емеспін ғой. Че? О, көруге болмайды. Так, осылай қарай және де. Мен көрмеймін. Так, ай, жарайды. Уақыт қанша қалды? 3 минут қалды. Ема, тезірек асыға берсе болады енді. Яғни уже не бола бастап жатыр, уақыт тығыз бола бастап жатыр. Так, үшеу қылып жіберейік осы жерін. Ал, өте алар ма екен осыдан? Ой, бұзып жіберген емес. Жарайды, осылай әртүрлі не сияқты, бір түрлі сияқты болып қалды. Мен көреміз енді. Так, осылай қарай енді. Осылай мына екеуін бұзып тастау керек. И паркурлар жынды шығып жатқан сияқты. Уақыт 2 минут қапты, ема. Так, тағы да қалай? Ана биіктете салайық онда. Осылай қарай және де. Так. Осылай, а, жоқ, осыны былай және былай екеуге қылып және былай. Иә, болды. Уақытқа қарасақ, уақыт бітті, тоқта, е, уақыт бітті, 5 минут өтті. Ал жарайды, кешіріңіздер достар, бағанағыда творческий болып қалды дегендей, енді выживаниеге қойып алдық дегендей, енді Енді өт. өтіп көретін боламыз. Давайте, 1, 2, 3, ей, ұрмасай. Бол, бол, бол. Так, осылай, осылай және осылай. Ой, ё-моё. Мына жерден түсіп кете беретін болдық қой. Так, бастан өтіп көрейік. Так, осылай. Опа. Оп, оп. Опа. Ай, О, молодец, енді осылай да ар Изи жақтан. енді. Так, Мен енді осылай. Опа, о, болады. Сын. Фейковый ана енді. жерде бар. Фейк, фейк типа. Сен бағана секірдің Так. ғой осы жерге. Сол ғой, иә. Одан кейін ар жаққа шыға алмай қалдым. Так, енді осылай қарай сияқты. Е. Осы Онда да- қиын. Е, осының тұсында қиын екен, бірақ қалай-қалай. Так, осылай болса, мына жағынан. Мына жағынан да невозможно, бір ошибка сенің карталарың. Жоқ, қара, қара, Ошибкаға берген. тола. Өзің Берген. өтіп көре аласың ба сол жерге? Иә, әрине. Мен мына фейк жерден бірден бастай салайыншы қазір. Тағы Мына бір қара. көрейін. Қара, Мына фейк жерден бастаймын. Мына қара. Так, көрейік ал. Секір арғы бетке. Так. Міне. Аха, осылай. Міне. Аха, сен. Ай, блин. Әне, көрдің бе, Қиын. сенде ошибка. Бұл жер қиын, бірақ Бірақ- бәрі өтеді андай. Бірақ солай болады, Андай иә, мықтылар бәрі бар емес өтеді. па, солар өтеді. Паркур мастерлер өтеді, иә. Кеттік Ой, онда сен жаққа. Не лагай. Кеттік онда, біз жаққа кеттік. Ема, Әне, вот көрдің бе это біздің паркур. Паркурды. Ой, не лагай, лагать етіп кете берді ғой. Так, өтіп көр. Өтуді бастап кетсің. Жарайды, кеттік. Ой, лагать етіп жатыр. О, секір. Ай, блин. Не, өте алмай қалдың. Мен Жарайды онда. Сияқты. Сенікі просто, мен ар жақта разгон ала алмай қалдым. Иә, Қатты изи жүгірмедім. сияқты менікі, не. Так. Енді так, опа. Оп. Достар, осы жерден мына, яғни досым Диас өтіп алу үшін өтіп кетті ғой енді, жарайды. Енді паркурды соңына шейін өту үшін, достар, лайк жетіспей тұр деген сияқты. Достар, Дәл қазір давайте. лайк қойып Иә, жіберсеңдер, мен лайк өтіп қойып кетемін. жіберсеңдер, өтуі мүмкін. Так, көрейік, өт. Осылай және, аха, разгон алуды ұмытпа және де тым асып кетпе. Аха, о, жарайсың, жарайсың. Так, тағы да ұмытпа тек қана разгон алуды екі блоктардан. Былай сәл изи қылдым енді. Так, енді көресің қазір, сәл попытка қиын, қиындайды. Так, ой, аха, өттің одан да, молодец. Енді мынаусынан, о, ой. Е, мен Молодец. өттім. Өтті, достар. Міне, сіздердің лайктарыңыздың арқасында деген сияқты. Лайк басып жатқандарыңызға рахмет, бізді қолдап жүргендеріңізге рахмет, достар. Міне, бізде 5 секунд, жоқ, 10 секунд және де 1 минут, 5 минуттық паркурлерді құрдық, достар. Енді осындай өте кереметтей видео ұнап жатса, лайктарыңызбен білдіресіздер және де тағы осындай видео шыққанын қаласаңыздар, лайкты басып, комментария қалдырып жүріңіздер, достар. Әрқашанда подписать етеміз. Осындай видеоларды көп көріп, осындай видеолар шыққыларыңыз Иә, келсе, достар. көбірек лайктарыңызды басамыз. Егер Иә. келесі видео шыққыларыңыз келсе, 35 лайктан жоғары болуына өздеріңіз тілек болыңыздар. Және де осы кімнің паркуры күшті болды және де кім күштірек өткен, осы комментарийға қалдырып кетіңіздер.